Әдегенше жаздың алғашқы айыда қолын бұлғап қоштасуға дайын тұр. Жыл сайын мейірімді маусым қуантып, шілденің шіліңгір ыстығы келіп, тамылжыған тамыздың тәтті дәмін тататын қала тұрғындарын биылғы жаз аса қуантпады. Біздің қара суығын еске салатын қоңыр жел, салқын күндер мен толассыз жауын қала тұрғындарының тынысын кеңейте қойған жоқ. Алайда бұл жаздың жалынын сезіп, есте қалар демалыс жасауға кедергі бола алмады. Әсіресе шаһардың кішкентай тұрғындары мектеппен қоштасқан соң лагерге барып демалуға асық. Сондықтан ағымдағы жылы 111 мыңнан астам оқушыны жазғы демалыспен және сауықтырумен қамту жоспарланған. В текущем году оздоровлением будет охвачено 99% детей. Балалардың 99% сауықтыру орындарына жіберіледі. Ата-ана қамқорлығынсыз қалған жетім балалар, көп балалы отбасынан шыққан, әлеуметтік жағынан қорғалмаған отбасылардың балалары 100% демалыспен қамтылады. Көбіне оларды республикалық лагерлерге жібереміз. Мәдени орындарға саяхат жасайды. Туристік және сауықтыру жұмыстарына қатысады. Біз жыл сайын балалардың жазғы демалысын барынша жақсы өткізулеріне жағдай жасаймыз. Өйткені жаз мезгілі әр оқушы үшін қызықты әрі пайдалы болу керек. Өткен жылы жазғы кезеңде Көкшетаудағы мектеп оқушыларының жалпы санынан 98%, яғни 21481 бала демалыс, бос уақытын ұйымдастыру, сауықтырылу және жұмыспен қамтылды. Ал биыл 22301 оқушыны қамту жоспарлануда. Бұл мектеп оқушыларының жалпы санынан 100% құрайды. Осылайша қала сыртындағы 18 лагерде 8000, мектеп жанындағы 661 лагерде 72000, шатырлы спорттық өлкетанулық лагерлерде 4000-нан астам бала демалатын болады. Ал әлеуметтік нашар отбасының балаларын сауықтырумен және демалыспен қамту 100% құрайды. 2018 жылғы жазғы кезеңде қалада оқушыларды келесі бағыттар бойынша: мектеп жанындағы алаңшаларда 6316 оқушы, тілдік алаңшаларда 2851 оқушы, қосымша білім беру ұйымдарының жанындағы күндізгі бейінді ауысымда 1230 оқушы, экосаябақ аумағындағы күндізгі киіз үй және шатырлы лагерьде 540 оқушы, еңбек практикасымен 7433 оқушы, IT-клубтарда 732 оқушы, қала сыртындағы лагерьлерде 1652 оқушыны жұмыспен сауықтыру және демалыспен қамту жоспарланып отыр. 2018 жылғы жазғы кезеңінің былтырғы жаз маусымынан өзгешелігі: мектеп жанындағы және тілдік алаңшалар 3 ай бойы жұмыс істейді. Осы ретте шаһардағы бірқатар лагерьлерді аралап көрген едік. Бұл экосаябақ аумағында жаңа ұрпақ күндізгі шатырлы лагері. Оқушылар тәжірибелі дене шынықтыру нұсқаушылары және туристік ұйымдастырушылардың басшылығымен туристік дайындық негіздеріне үйренеді. Мұнда аз қамтылған көп балалы отбасылардың балалары, жетім балалар, ата-анасының қамқорлығын сығалған балалар келеді. В этом году у нас 6 смен запланировано палаточного лагеря. Одна смена у нас длится 6 дней. Каждую смену охват 45 детей. Уже прошло у нас 2 смены, сейчас мы находимся на 3-й смене. С 4 июня по 14 июля будет продолжаться палаточный лагерь. Общий охват планируем 270 детей. Биыл шатырлы лагерь 6 маусымда жұмыс істейді деп жоспарлап отырмыз. 6 күнге созылатын ауысымның қазір 3-сі осында. Әр ауысым 6 күнге созылады. 4-ші маусымда жұмысын бастаған шатырлы лагерь 14-ші шілдеге дейін жұмыс істеп 270 оқушыны қамтымақ. Бұл жерде балалар туризмге қатысты білімдерін арттырып, компас пен картамен қалай жұмыс істеу керек тігін үйренеді. Сондай-ақ саяхатқа да шығып тұрамыз. Мысалы, жақында Садовой ауылына барып келдік. Экологердің жалпы аумағы 100 гектар жер. Күніне бір рет ыстық тамақ, екі рет жеңіл тамақ қарастырылған. Таңғы 9-дан басталып, кешкі 6-ға дейін жалғасатын лагерьде қазіргі күні 45 оқушы бар. Біз үлкен жорыққа шықтық. Осы жорықта маған ұнағаны өзеннен арқан тартып өту өте қызықты болды. Жаңа ұрпақ лагерінің алғыс тілеймін. Көп рахмет. Осы лагерге мен дүйсенбі күні түскем. Біздің күндеріміз өте қызықты өтеді. Біз жорықтарға барып, жорықтағы ең қызықтысы біз өзеннен канат арқылы өткенбіз. Және де осы лагерде бізді көптеген нәрсеге үйретеді. Мысалы, әртүрлі белбеулерді байлау, немесе яғни палатканы тұрғызу, және де басқа да қызықты ойындар, спорттық ойындарды өткізеді. Біздің
Остазарымыз өте ақ көңіл, және де бізге мейірімді адамдар, бізге көп деген көмек көрсетеді. Балаларға бағыт-бағдар беріп, бастап жүретін тәлімгерлер де бар. Олар әулет мектептен тыс жұмыс орталығының мамандары. Балалар өте көңілді, барлығы атсалысып, қатысып жатыр. Бұл шараны балаларға арнап, мысалы осы мақсаты, бұл шараның мақсаты болашақта осы балаларды дамуына көп септігін тигізеді деп ойлаймыз. Және де осы қоршаған ортаны қорғауға, отанға сүйіспеншілігін ояту, және осы патриоттық сезімдерін оятуға арнап ұйымдастырып жатырмыз. Қиындықтардан өту, мысалы навесная переправа және тағы да басқа элементтерді қолданамыз туризмде болатын. Шілде айының ортасында шатырлы лагерь өз жұмысын тоқтатып, енді жаңа лагерь бастау алады. 16 июля по 24 августа также на территории экопарка. Там ребята будут изучать этнографию, краеведение и запланированы поездки по сакральным местам на поляну Аблайхана, это вот, на территории Бурбайского района. 16 шілде күні елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласы бойынша қалық тарих толқынында жобасын жүзеге асыру аясында 16 шілде мен 24 шілде аралығында этнографиялық ауысым, яғни киіз үй лагері басталды. Ол жерде балалар этнографиялық мәдениетті меңгереді. Аблайхан алаңына саяхатқа барамыз деген жоспарда бар. Таза ауа, мәз болып асыр салып ойнаған балалар. Шатырлы лагерден біздің көргеніміз осы. Басы балалар дән риза. Ал бұл Көкшетаудағы 11-ші мектеп гимназиясы. Солнышқы деп аталатын мектеп жанындағы лагерге күн сайын 100-ден артық бастауыш сынып оқушылары келеді. Одним из направлений работы пришкольного лагеря является реализация программы глава государства Рухани Жилгору Болашака Бағдар. И наш лагерь в этом году мы посвятили великому шелковому пути, чтобы дети узнали, да, всю историю, как это происходило, и понимали, пропустили через себя, как они это все делали, какие у нас есть сакральные места. Биыл біз лагерді рухани жаңғыру, болашаққа бағдар жобасы аясында балалардың тарихымызды, мәдениетімізді терең танулары үшін ұлы жібек жолы тақырыбын арнадық. Балалар мұражайларға барып, қаламыздың тарихымен танысады. Жақында Бұқпа тауына барып қайттық. Балалардың көңілдерінен шығып жатыр. Бізде әртүрлі үйірмелер бар. Мысалы, сурет үйірмесінде өлкеміздің тарихи орындарын бейнелейміз. Ермексаздан түйенің, жылқының образын жасаймыз. Балалар бізге өздері ғана келмей, достарын дертіп әкеледі. Оқушыларды мектеп жанындағы лагерге қызықтыру үшін біз әлеуметтік желілерде сурет, бейнеролик жариялаймыз. Лагер таңғы 9-дан күндізгі сағат 1-ге дейін жұмыс істейді. Балалар түрлі танымдық, интеллектуалды ойындар ойнап, ұлы жібек жолы тақырыбында суреттер салады, бойларын серкідіп, биде билейді. Лагердің әр күндік жоспары балалардың тарихты үйреніп, ұлттық құндылықтарды бойларына терең сіңіруге бағытталған. Біз походқа барамыз. Сосын? Театрға барамыз. Сосын маған лагердан айт. Лагерге күн сайын 100-ден астам бала келеді. Олардың көпшілігі бастауыш сынып оқушылары. Жыл сайын түрлі бағдарламалар ойластырылып, балғындардың демалысымен қатар жазғы уақытында білімдерін де шыңдауына мүмкіндік жасалуда.
Звездный баллар сауықтыру орталығының бірінші ауысымы маусым айының 8-інде басталды. Оқушылар Қазақстанның түкпір-түкпірінен жиналған. Мұнда баллар жазғы демалыстарын қызықты өткізу үшін барлық жағдай жасалған. Сегодня у нас впервые заезжает. Біздің балалар сауықтыру орталығының бағдарламасы елбасының болашаққа бағдар, рухани жаңғыру мақаласы аясында жүзеге асуда. Орталықта демалып жатқан балалардың көбі Ақмола, Маңғыстау облыстары және Астана қаласынан келген. Сондай-ақ бұл жерде Ақниет қорының кәмелетке толмағандарды бейімдеу орталығының балаларға арналған тегін билеттері бар. Бұл олардың жазғы демалыстарын жақсы өткізулеріне тамаша мүмкіндік. Жазғы маусымның басталуына орай жаңа технологиялармен жабдықталған арнайы коворкинг орталығы ашылды. Балалар коворкинг орталығы білікті мамандардан жан жақты білім алып, ағылшын тілін үйренеді. Бізде балалар тек қана демалуға келмейді. Коворкинг центрде балалар ағылшын, қазақ, орыс және басқа тілдерді оқуға мүмкіндігі бар оларда. Тағы да мұнда ЮНЕС деген областық педагогикалық отряд жұмыс істейді. Жанайдар Мусиннің колледжінен студенттер келді. Мына жерде балалармен жұмыс атқаруға. Бізде жазғы программа өте қызықты. Коворкинг орталығында балалардың ағылшын тілін меңгеруіне көмектесетін түрлі бағдарламалар жасалған. Ыңғайлы үстелдер мен топтық және жеке жұмыс істейтін алаңдар бар. Сондай-ақ қазақ тіліндегі танымдық кітаптарды көркем әдебиеттің жауһарларын дәстүрлі немесе электронды түрде оқуға болады. Мен осы балалар сауықтыру орталығына демалысқа келдім. Мұнда өте қызықты. Тәлімгерлер өте бізбен жақсы жұмыс істейді. Достарым көбейді. Мұнда Қазақстан латын тіліне көшкеннен кейін ағылшын тілін өте жақсы білу керек. Мен басқа тілдерді әлі меңгеріп жатырмын. Бірінші ауысымға демалуға келген балалар бір-біріне тез үйренісіп, тіл табысып та үлгерген. Әсем ән мен биден шашу шашып өнерлерін ортаға салды. Оқушылар жақсы демалып, жаңа оқу жылына жаңа күшпен барамыз дейді. Биылғы жылғы жазғы маусымның үлкен жаңалығы мектептерде IT-клубтардың ашылуы. Оқушылар жазғы демалыс кезінде емін-еркін жағдайда бағдарламалау негіздері бойынша білім іскерліктер мен біліктіктерін меңгерді. Өз бетімен ойындар, анимация, қысқаметражды мультфильмдер жасауды үйренді. Осылайша лагерге барған әр оқушы тек тынығып қана келмей, білім ғабын арқалап оралады.